бөлшектерді түрлендіруге есептер шығаратын боламыз. Міне бірінші есепке алдым. Квадрат көбейткішті түбір таңбасының алдына шығаруға берілген есептер үш түрін қарастырайық. Яғни бөлшек түрінде беріліп тұр. Біз квадрат түбірдің қасиеті бойынша бұны біз жеке-жеке түбір астына ала аламыз. Және 21 11 болып шығады түбірден, өйткені 11-дің квадраты 121. Ал 72 деген 36 мен 2-ның көбейтіндісі деп алсақ, сонда 36 6 болып шығады да түбір астында 2 қалады, бөлімде 11. Келесі есепте соған ұқсайды екен. Түбір астында 49, түбір астында 216. Әзірге үйреніскенше осылай жеке-жеке түбірден, ал үйреніп болғаннан кейін бірден шығара беруге болады. 216 деген 36 мен 6-ның көбейтіндісі, ондай болса 36 6 болып шығады, түбір астында 1 6 қалып кетеді. 7 деп осылай түбір таңбасының алдына көбейткіш шығаруға болады екен. Үшінші жағдайға қарайық. Түбір астында 70. Бұл жерде шарт бар, b 0-ден кіші деген, соны ескеру керек біз. Квадраты тұр екен. 72-ні біз тағы да 36 мен 2-ның көбейтіндісі деп алайық, және b квадрат бар. Яғни түбір таңбасының астында бізде 3 көбейткіш бар. 36 түбірден 6 болып шығады, ал b-ның квадраты бізде ереже бар болатын. Егерде a-ның квадраты түбір астында болса, ол a-ның модулі болып шығады деп. Солыны ескереміз, сонда b модульда шығады. Түбірден шықпай қалады 1 2. Ал бізге есептің шартында b 0-ден кіші деп ескерткендіктен, сондықтан минус 6b түбір астында 2 деп қалдырамыз. Бөлшек бөлімін иррационалдықтан құтылдыруға берілген есептер, яғни есептің бөлімінде бізде түбір бар. Бұл иррационалдықтан құтылдыру деген сөз, сол бөлімде түбір болмау керек, яғни бөлімде тек қана натурал сан қалатындай жағдайға алып келу керек біз. Ондай болса, біз білеміз, егер түбір астындағы санды өз-өзіне көбейтсек, ол жерде шығатын түбірдің астындағы сан қалатын білеміз. Сол үшін біз осы бөлшектің алымына да, бөліміне де түбір астында 2-ні көбейтіп берсек, сонда біз бөлшектің бөлімдегі түбірден құтылуымыз мүмкін. Онда түбір астында 2-ге түбір астында 2-ге көбейсек 2 шығады, үстінде 10, түбір астында 2a қалады. Ары қарай қысқарту кетеді. Сол кезде осы есептің жауабы 5, түбір астында 2a. Яғни бөлімде бізде 1 бар. 1 ол бізде натурал сан. Есепте иррационалдықтан құтылдырдық деген сөз. Сол сияқты келесі есепті де түбір астында 5 көріп тұрмыз ба, онда алымына да бөліміне де 5-ті көбейтіп береміз. 5-тің алдында тұрған 2, ол бізде көбейткіш, сондықтан оған әсері болмайды. 5-ті көбейтіп береміз. Сол кезде 2 тұрады. Түбір астында 5-ге 5-ті көбейсек 5 болады. Үстінде минус түбір астында 5n болады көбейткен кезде. Ары қарай асты 10 болады. Үстінде минус түбір астында 5n қалады. Ал бұл бөлім есепке қарайық. Бұл жерде бөлімде 2 қосылғыш бар. Басында 1 қосылғыш еді, 2 қосылғыш бар болған кезде біз онда бөлімінің түйіндесіне көбейтетін боламыз. Біз қысқаша көбейту формуласын 7 сыныпта үйрендік. Сондықтан бізге түйіндесін табу қиын болмайды. 2 түбір астында 5 қосу 7. Яғни түйіндес дегеніміз тура соның азайту тұрса, онда қосындысына көбейтіп береміз деген сөз. Дәл неге көбейттік, онда алымында сол санға көбейтіп беру керекпіз. Енді қысқаша көбейту формуласы бойынша осы жақшаны ашсақ, біріншісінің квадраты 2-ның квадраты 4, оған түбір астында 5-дің квадраты 5 көбейтетін болсақ 20 болады. Азайту 49 7-ның квадраты. Үстін сол қалпында қалдырайын, өйткені 58 мен қысқаратын сан шығуы мүмкін екен астынан. Тең. Сонда 58, 2 түбір астында 5 қосу 7 тұра береді. Ал бөлімде минус 29. Ол деген 58 мен қысқаратын сан. 1 мұнда. Мұнда 2 қалады екен.
Сол кезде есептің жауабы минус 2, 2 түбірасында 5 қосу 7. Осы күйі қалдырсақ та болады, қалдырмаймыз десек. Деп өрнекті ықшамдауға есептер қарастырайық. Екі есеп. Біріншісінде көріп тұрғаныңыздай 3 қосылғыш бар, өрнекті ықшамдап көрейік. Бұл жерде 5-те 2 рет түбірден шықпайды. Онда мен алымы мен бөлімін 5-ке көбейтіп жүрсем, яғни онда 5-тің квадраты. Сонда кішкене мына жақтағы сандармен ұқсастан шығуы мүмкін көрейік. Мысалы, алымы 25 болады, 5-ке көбейтсек. Бөлімі 10 болады. Алымында бөлімде мен 5-ке көбейтіп жердім. Мына жерге көбейтіп 5 деп жазайын. Бірдей санға көбейтіп бөлгеннен бізде бөлшектің мағынасы өзгеріп кетпейтінін білеміз. Азайту 0,5 түбірасында 16 деген 160 деген 16 мен 10-ның көбейтіндісі. Міне, қарап тұрсақ, бірінші өрнекте де 10 бар, мұнда да 10 бар. Түбірасында 10 келе жатыр. Ұқсастық шығып келеді. 3 бұрыс бөлшек айландырсақ, бұлда да 9-дан 10 болады. Міне, онда есебімізге түбірасында 10 барлығында бірдей ұқсас мүшелер пайда болды деген сөз. Ал 25 түбірден 5 болып шығатын білеміз, сонда 10 бөлу 5 болып, ол бөлімге келеді, себебі бөлімде тұрған сан. Түбірасында 10. Азайту 16 4 болып шығады, 0,5 көбейту түбірасында 10 қалады. Қосу 3 көбейту 9, ол 3-тен 1 болып шығады, 9-дан 1. Түбірасында 10 қалады. Тең. Енді осы жерде қысқартуға келетін сандарды қысқартамыз, көбейтуге келсе көбейтеміз. Мұнда 2 қалады, мұнда 3 пен 3 кетеді. Содан кейін бұл жерде не қалды? Бұл жерде қалды 2 түбірасында 10. Түбірасында 10-нан 2 қалды. Мұнда азайту 2 түбірасында 10 қалды. Алды таңба минус. Мұнда жай түбірасында 10 қалды. Алды қосу. Енді қарама қарсы сандарды жойып жіберуге болады. Екеуінің таңбасы қарама қарсы. Бірдей сан. Онда осы есептің жауабы түбірасында 10 деген сөз. Келесі есепті өрнекті ықшамдап көрейік. Бұл жерде ішкі өрнекті ортақ бөлімге келтіріп барып сырттағымен көбейтуге болады. Немесе бірден сырттағы көбейткішті жеке-жеке ішіне көбейтіп алуға болады. Сондықтан мен екінші тәсілді қолданайын. Көбейтейік. Түбірасында 7-ні көбейтсек, онда ол 3 түбірасында 7 болып алымға кеп көбейтіледі. Бөлімде түбірасында 3 қалады. Қосу 7 көбейту түбірасында 7 болады. Бөлімде өз түбірасында 7-сі бар. 7-ні екеуіне де көбейтіп болдым түбірасында 7. Енді минус түбірасында 3-ті көбейтем. Сонда таңба минус болады. 3 түбірасында 3 бөлу түбірасында 3 болады. Азайту түбірасында 3-ті мына екінші қосылғышқа көбейтем. Сонда 7 түбірасында 3 бөлінген түбірасында 7. Деп кезегімен жақшаларды ашып алдым. Енді осы жерде алым мен бөлімде қысқаратын сандар болса қысқартып алуға болады. 7 мен 7 түбірасында 7, түбірасында 3-тер кетеді. Қалғаны қысқармайды екен. Онда енді сол қалғанын жазуға болады бізге. Осы жерде бірінші санның алымында бөлімде түбірасында 3-ке көбейтіп жіберейін. Сонда болады менде түбірасында 3 көбейту түбірасында 3. Бөлімде 3 түбірасында 21 болады. 3 пен 7 көбейтіліп. Қосу мұнда 7 қалды. Азайту 3 қалды. Азайту соңғы қосылғыштың алым мен бөлімін түбірасында 7-ге көбейтейін. Себебі бөлімде түбірасында 7 тұр. Иррационалдықтан құтылдырып алдым. Сонда түбірасында 7 көбейту түбірасында 7, бөлімде 7, түбірасында 7-ге өсек 21 болады. Тең. Осы жерде квадраттары 3-ті береді, 3 пен қысқарып кетеді. Сол кезде мұнда қалады тек қана 21. Сол сияқты түбірасында 7 екеуінің көбейтіндісі, ол мына екеуінің көбейтіндісі 7-ні береді. Мына екеуінің көбейтіндісі бізде 3-ті береді. Сонда мына 3 пен 3, 7 мен 7 қысқарып кетті деген сөз.
Сол кезде не қалады? 7-тен 3-ті азайтсақ, қосылған 4-і бар. Азайту түбірасында 21 қалды. Бұл соңында да ұқсас қарама-қарсы сандар бар, жойып жібереміз. Сол кезде 4 қалады бұл есептің жауабы. Теңсіздікті шешу түбірі бар өрнек қой, соны теңсіздікті шешіп көрейік. Ондай болса, мен алалам. Теңсіздіктің оң жағында бізде бөлімде бір барын ескерсек, біз осыны көбейтіп жібере аламыз деген сөз. Мынаның бөлімін мынаның алдына апарып. Сонда x-тің квадраты үлкен не тең x квадрат түбірасында 2 қосу 1-ге көбейтіп бере алам түбірасында 2 қосу 1-ді. Осылай жазып алайын, түсініктірек болу үшін. Содан арыға x-тің квадраты кіші не тең жақшаның ішіне кезегімен көбейтіп алайық. Түбірасында 2-ні екеуіне. Сонда түбірасында 2-ні көбейсек, ол 2 болып шығады, түбірасында жай 2x квадрат болып шығады. 2x квадрат қосу түбірасында 2 болады. Кейін 1-ді әкеп көбейтеміз. Қосу бәрінің таңбасы x квадрат түбірасында 2 қосу 1 болады. Енді жақшадан құтылғаннан кейін, яғни бөлшектің бөлімінен құтылғаннан кейін бәрін сол жаққа көшіріп алуымызға болады. X-тің квадрат азайту 2x квадрат, мына x квадрат алып кейін азайту x квадрат түбірасында 2, азайту түбірасында 2, азайту 1 деп барлық сандарды теңсіздіктің сол жағына көшіріп алдым. Енді осы жерде x квадраттардың азайтылатыны көрініп тұр. Сонда осы екеуінен, екеуі бір-бірінен айырылса, минус x квадрат азайту x квадрат түбірасында 2, азайту түбірасында 2, азайту 1 осы қалады. Енді топтап жіберсек, онда мына жерде минус x ұқсас көбейткіш жақшаның сыртынан шығарсам, екеуінен. Онда орын ауыстырайын, түбірасында 2 қосу 1 қалғалы тұр. Мына екеуінен минусын шығарсам, түбірасында 2 қосу 1 қалады. Енді ұқсас көбейткіш осы жақша болғалы тұр. Онда жақшаны алдыға шығарып жіберейін, түбірасында 2 қосу 1. Сонда келесі жақшада қалады минус x квадрат азайту 1 қалады екен. Кішіне тең 0-ден деп. Енді осындай теңсіздікке келгеннен кейін біз теңсіздіктерді көбейткішке келген соң жақшаларды жеке-жеке нөлге теңестіруге болушы еді. Бірақ бірінші жақшаның нөлге тең болмайтыны ол көрініп тұр, бұл тұрақты сан. Онда екінші жақшаны нөлге теңестіріп есептейміз. Минус x-тің квадраты азайту 1 кіші не тең 0-ден деп алайық. Теңсіздіктің таңбасымен. Сол кезде енді осы жерде минус x-тің квадраты кіші не тең 1-ден болады. Кейін минустан құтылдырсақ, x квадрат үлкен не тең минус 1-ден. Себебі минус таңбаға бөлгенде теңсіз таңбасы ауысып кететін жағдайды ескерсек, енді осы жерге талдау жасаймыз. Кез келген санның квадраты біз оң сан екенін білеміз. Онда кез келген оң сан минус 1-дан үлкен. 0-ді қойсақ та 0 минус 1-дан үлкен болады. Яғни осы жерде ақиқат шешімге келдік. Бұл ақиқат қой. Кез келген теріс сан болсын, оң сан болсын, 0 болсын, бәрінің квадраты минус 1-дан үлкен. Ондай болса, бұл ақиқат шешім болады. Онда бұл теңсіздіктің шешімі минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейінгі барлық сандарды ала аламыз деген сөз. Яғни x-тің орнына кез келген санды қоя аламыз деген сөз. Жауап болсын.